Бәріне сәлем! Алдыңғы видеода отбасымен арнайы пластиктерге сурет салғанбыз. Реакциялары видео соңында. Суреттерді қиып алып, тескіш іздеуге шықтым. Енді домалақ тесіктер жасау оңайға түсті. Оларды 165 градуста пешке 2-3 минутқа салдым. Мына өзгерістерді қараңыздар, тез арада кішірейіп қалды. Беті тегіс болуы үшін үстіне мынандай ыдыспен бастым. Енді жылтыр әдемі болу үшін сыртын эпоксидкамен қатыру керек. Дайын болған соң карабиндерге тағып қойдым. Осындай әдемі брелоктар шықты. Енді табыстайтын сәт. Короче, обмен будет. Даяна салғанды Асханға, Асханікін Даянаға, маманікі маған, менікін мамаға. А, ты прям с какого сама повесила, да, уже? Да. Ой, лучше стало, гораздо дырые. Кішкентай ғана күшті болады екен, иә? На самом деле. А, рахмет. Прям кішірейіп қалды ғой. Рахмет. Мен қаражан, а мен істеген. А розовый как будто лучше. Мә, менікі вообще жын шықты ғой. Мен салғам мамаға, мама екеуміз кір. Әдемі. Аржанка же сидит. Мә, жынды ғой. Aa, күшті. Аржан тұр ма ішінде? Ішінде Аржан тұр. Мен қайдамын деп. Мама салған, енді менікі. Ну, это же классно. Бір жағы сәл. Oh my God, ема, офигеть! Мә, тесікте қонысым ше былайынан. Иә. Вау, өзім күшті екен, мә.